Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы 17-20 ғасырдың басындағы феодализм тарихнамасының дамуы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынылып отырған дәріс тақырыбы бойынша реформация және контрреформация кезеңіндегі тарихнама әдістемелік ізденістер және ағылшын буржуазиялық революция кезеңіндегі саяси оқулар мен мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Ағартушылар идеясының Ресей тарихнамасына әсер бойынша көптеген тарихи зерттеулер мен құжаттарды, ғылыми әдебиеттерді зерттеу. 19-шы ғасырдың екінші жартысындағы Батыс Еуропа тарихының тарихнамасы туралы тарихи деректер арқылы студенттерін көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Қоғамдық өмірдің қарама-қайшылықтары шиеленіскен Францияда ағартушылық идеологиясы 1789-1793 жылдары ұлы француз революциясының, ал одан кейін бүкіл Европаны жайлаған реформаторлық қозғалыстың теориялық және рухани алғышарттарына айналды. Дегенмен, Францияда ағартушылық идеялар бір тектес болған жоқ. Олар реформизмнен бастап, ашық революциялық қимылдарға дейін нағыз эволюцияны басынан кешірді. Егер ағартушылықтың аға буынының өкілдері Шарль-Луи Монтескьё мен Вольтер конституциялық монархиялық құрылыс орныққан көшіріліс Англияның үлгісімен феодалдық ағымды біртіндеп буржуазияландыру идеясын ұсынса, феодалдық құрылысқа жан тәнімен қарсы келесі ұрпақтардың өкілдері Дени Дидро, Гельвеций, Гольбах басқа пікірде болған болатын. Олар помещик меншік пен сословиялық артықшылықтарды мүлде жойып, деспоттық үкіметті құлатуға шақырды. Құрметті студенттер, осы слайдта Шарль-Луи Монтескьё және Вольтер портреттері көрсетілген. Назар аударыңыз. Ағарту философиясының ерекшеліктері. Француз ағарту философиясы. Ағартушылар парасат зерде мүмкіндігі арқылы бұрыннан қалыптасқан діни, метафизикалық, схоластикалық ой өрістен құтылу қажеттілігін көрсетті. Францияда 18-ші ғасырда Вольтер, энциклопедистер Жан-Жак Руссо, Монтескье, Дидро, Германияда Лессинг, Гердер, ақшыда 19-шы ғасырда Томас Джефферсон, Бенджамин Франклин, ресейде Александр Радищев, Белинский, Чернышевский, Герцен болған. Француз ағарту философиясында үш бағытта бөлінген. Бұл деген бірінші дейістік, екінші атеистік материалистік, үшіншісі утопиялық социалистік, коммунистік деп есептеледі. Дейістік философиясының өкілдері Вольтер, Монтескье, Руссо, Кандильяк. Атеистік материалистік философиясын өкілдері Ламетри, Дидро, Гельвеций, Гольбах. Және утопистер-социалистер философиясының өкілдері Роберт Оуэн, Сен-Симон. Вольтер, Франсуа Мари Аруа. Негізгі идеялар. Тенсіздіктің жақтаушысы, қоғам білімді және бай, және ештенесі жоқ, олар үшін жұмыс істеуге міндетті болып бөлінуі керек деген. Қоғамның білімді бөлігіне интеллигенцияға және философтарға негізделген ағартылған монархияның жақтаушысы болған. Вольтер, француз ағартушы, философтың негізгі еңбектері. Философиялық хаттар, метафизикалық трактат, тарих философиясы.
Вольтер ғылымға тарих философиясы ұғымен енгізді. Тарих барысын идеяларының өзгерумен байланыстырды. Шарль-Луи Монтескью, француз жазушысы. Монтескьюның еңбектері, персидские письма, мақалалар, энциклопедия, еңбегі «О духе законов» 1748 жылы жарық көрген. Шарль-Луи Секонда Монтескью, барон, француз философы, ғалым. Негізгі еңбектері «Персиялық хаттар», «Заңдар рухы жөнінде», «Римнің өрлеуі мен құлдырауының себептері». «Персиялық хаттар» еңбегінде Монтескью монархиялық тәртіпті, ақсүйектердің шашпалығын, діни қызметкерлердің екіжүздігін айыптап, христиан дінінің сынған. Құдай идеясын толығынан теріске шығармай, дейістік көзқараста болды. Монтескьюның римдіктердің өрлеуі мен құлдырауы жөнінде еңбегінен өз заманының күрделі мәселелерді қарастырылған тарих философиясын байқаймыз. Ол тарихты діни жолмен түсінудің христиандық провиденциализм немесе оны неше түрлі кездесек оқалардың жиынтығы ретінде қараудан бас тартады. Дени Дидроның басты еңбектері «Философиялық принциптер», «Материя және қозғалыс туралы», «Даламбер мен Дидро әңгімесі». 1751-80 жылдар арасында Дидро 35 томдық энциклопедияны басқарып құрастырды. Энциклопедияның діни көзқарастан бос, табиғи және әлеуметтік ғылымдар, өнер, өнеркәсіп идеяларын қамтыды. Оның құрастырауына мынадай белгілі философтар үлесін қосты: Вольтер, Монтескью, Кадильяк, Гольбах. Құрметті студенттер, осы слайдта ғалымдар Жюльен де Ламетри, Дени Дидро көрсетілген, назар аударыңыз. Жюльен де Ламетри басты еңбегі «Адам машина» деп аталады. Адамды машина жоғары дамыған интеллект деп санап, ол адам мен машина арасындағы ұқсастығы қарастырып, аналогия жүргізді. Этикада Жюльен де Ламетри утилитаризм теориясын ұстанды. Оған сәйкес адам өмірінің мақсаты адамның өз басының бақытқа жетуі деп санаған. Жан-Жак Руссо, философ, педагог. Басты еңбектері «Қоғамдық келісім немесе құқық принциптері туралы», «Тәрбие», «Эмиль» немесе «Тәрбие» туралы. Философияда деизмді, яғни құдайға сенумен қатар, жанның мәңгілігін мойындады. Жан-Жак Руссо материя мен рухты екі негіз деп санады, дуализм дегенді. Француз ағартушылығын негізгі қызметкері, ғалымы Жан-Жак Руссо. Негізгі идеялар: барлық апаттардың көзі жеке меншік, халық билік көзі, мемлекет идеялы шағын меншік иелерінің демократиялық республикасы, байлық пен кедейліктің шегі теңдеудің идеясы деп санаға. Материя мен қозғалыс туралы ілім Поль Гольбахтың «Табиғат жүйесі» атты әйгілі еңбегінде толық біріледі. Замандастары бұл еңбекті материалистің инжілі деп атады. Материя барлығына және өз-өзіне себеп болатындығынан оның өмір сүруін қозғалыстан тыс пайымдау мен мүмкін емес деп есептеген. Құрметті студенттер, осы слайдта Поль Гольбах
және Клод Андриан Гельвецинің бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Поль Гольбах қоғам туралы ілімінде адам сұраныстары мен мақсат мүдделі тіршілік әрекетінен негізгі болатын адам табиғаты және табиғи адам түсініктеріне сүйінді. Нәтижеде Поль Гольбах пікір әлемнің билеушісі деп қоғамдық өмір түсіндірмесінде идеалистік тұрғыда қалды. Клод Гельвецидің басты еңбегі «Ақыл туралы» деп аталады. Гельвеци бойынша адамның ақылы мен мінезі билік түріне байланысты өзгереді. Сондықтан адамдар дүниеге келгенде белгілі бір ақыл мінезбен тумайды деп санады. Клод Гельвеци адамға екі түрлі қабілетті сезімталдық пен есті мойындады. Ақыл табиғаттың берген сый емес, тәрбиенің нәтижесі деп санады. Құрметті студенттер, осы слайдта Готхард, Эфраим Лессинг, Йоган Гердер ғалымдарының бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Ағартушылық дәуірі Европаның мәдени дамуына үлкен ықпалын тигізді. Ағартушылық идеялар Батыс Европаның университетінің өміріндегі белсенділіктің артуына, неміс мәдениетін жоғары өрлеуіне ықпалын тигізді. Мемлекеттік құқықтық оқудың пән ретінде негізін қалаушы Вюртембергтің келген Йоган Якоб Мозер деп санайды. 18-ші ғасырда тарихи ойдың даму құқықпен және теологиямен қатар жүрді, оны мемлекет туралы ғылым деп атады. 18-ші ғасырдың басында неміс университеттерінде тарих пәні мемлекеттік құқықтың бір саласы ретінде оқытылды. Германиядағы білім беру идеясы әлеуметтік экономикалық және саясаттағы елде пайда болған ерекшеліктері үшін философиялық, эстетикалық және этикалық мәселелер пайда болды. Тарихи үрдістердің дамуына неміс ойшылдардың рухани бастамалары негіз болды. Неміс ағартушылары толығымен әрекет ете алмады. Олар тәжірибелі саяси қайраткерлердің әсер етуімен сананың қалыптасуына үлес қосты. Немістің ірі ағартушылары Йоган, Вольфанг, Гёте, Лессинг, Гердер болды. Адамзат тарихындағы түсініктерді терең дамытушы, өрлеу заманындағы ірі неміс философы Иммануил Кант болды. Құрметті студенттер, осы слайдта неміс философы Иммануил Канттың бейнесі көрсетілген. Иммануил Кант бойынша тарихты адамның бірлесіп нәтижелері, мақсаты істі жүзеге асыруы, соның ішінде құқыққа қатысты азаматтың құқықтық жағдайы және толық құқылы болуы деп қарастырды. Иммануил Кант халықаралық қатынастардың идеяларын түсінігін «Квечному миру» атты трактатында қалыптастырды. Ол әлемдік масштабта халықаралық мемлекеттер одағын құруды жобалады. Қоғамдық даму туралы өзінің ойын жеткізген жаратылыстанушы Йоган Вольфанг Гёте. Ол әлеуметтік прогресс миллиондаған адамдардың мақсаттары мен қызығушылықтарының нәтижесінде еріксіз пайда болады деген. Гёте ойынша қажеттіліктің жалпы қоғамдық идеялар пайда болды. Тарихи әртүрлі тұлғалардың ойларын түсіну үшін сол заманда өмір сүру қажет және қандай әсерлер сезінгенін білу қажет деген. Гёте бүкіл халықтық көтерілістерге, соның ішінде француз революциясына дүниежүзілік тарихта жаңа дәуір ашылды деп көзбен қарайды. Гёте ойынша революция әрқашан билеушінің кесірінен болады, бірақ революция жауыздық мемлекеттік құлауына да әкелуі мүмкін деген.
осындай пікірлер көрсетілген. Неміс ағартушыларының ірі өкілі Иоганна Готфридта Гердер. Негізгі еңбегі «Идеи к философии истории человечества». Иоганн Гердер француз ағартушыларының қоғам даму туралы түзу сызықты схемалық көрсетіліміне өзгеріс енгізді. Бұлай түсіндіруде болады, қайта өрлеу даму және гүлдену кезеңдерін секіріс кезеңі деп сипаттайды. Ағартушылардың прогрестік идеялары жеке тарихи дәуір мен халықтардың ерекшеліктері деп көрсетеді. Ол халықтың әнін, жырын, аңызын зерттей отыра, «Голоса народов» песнях Европа халқының шығармашылықтары туралы жинақ шығарды. Құрметті студенттер, осы слайдта Иоганн Готфрид Гердер бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Герман тарихи ғылымының және әлемдік тарихнама өзінің үлесін қосқан Георг Вильгельм Фридрих Гегельдің ойлары болды. 1818 жылдан бастап Георг Гегельдің Берлин университетінде философия тарихынан дәріс берген. Гегель әлемдік тарихта қарама қайшылықтар арқылы дамитын дамушы процесс деп қарастырды. Тарих бұл еркіндік санасының үздіксіз өсуіне негізделген алғашқы әлемдік рухтың өзіндік дамуы деген. Мұрагерлік және дәстүршілдік қағидаларын неміс тарихнамасында құқық мектебі жақтады. Бұл мектептің ірі өкілі Фридрих Карл Савиньи болды. 21 жасында ол Марбург университетінде профессор болған. Кейін Берлин университетінде ректор лауазымының иегері болған. Құрметті студенттер, осы слайдта Георг Гегель және Фридрих Карл Савиньи бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Георг Вильгельм Фридрих Гегель. Неміс философы. Гегельдің негізгі еңбектері «Наука логики», «Феноменология духа», «Основание философии права», «Философия истории», «Философия религии», «Философская пропедевтика» деген. Назар аударыңыз. Тарих мектепті қалыптастыру. Орын алған Фридрих Карл фон Савиньи және Густав фон Гуга. Назар аударыңыз. Фридрих Карл фон Савиньи. Тарих мектебінің негізін салушысы. Француз зерттеушілердің позитивистік тарихнаманы сынаулары 1890 жылдардан басталды. 1920 жылдарының бірнеше он жылдығында бұл сынаулардың тұтас позитивистік программа құрылған емес. 20 ғасырдың басында антипозитивистік орталықтың негізі ретінде Эмиль Дюркгеймнің әлеуметтік мектебі болды. Ол социалистік ежегодник деген және Международный центр синтезі деген журналдар басып шығарған. Ол Анри Беромен «Обозрение исторического синтеза» деген журналмен бірлесіп шығарды. Бұл мектептер позитивизмнің фактографиясына, иррационализм мен спиритуализмге қарсы шықты. Эмиль Дюркгейм. Карл Маркс Генрих. 19-шы ғасыр немістің экономист, ғалымы, саяси экономист, революционер, философ, саясаттанушы, әлеуметтанушы, тарихшы, ғылыми коммунизм теориясының іргетасын қалаушысы. Карл Маркстың еңбектер туралы айтылғанда осындай көзқарастары білдіреді. Өзінің алғашқы еңбектерінде Карл Маркс «Еліктің айыру ұғымына» деп қойды.
Бұл тақырып оның кейінгі көптеген еңбектерінде кездеседі. Карл Маркс өзінің экономикалық өмір мен басқа да әлеуметтік институттар байланысты деген көзқарастармен кейіннен танымал. Карл Маркс ең алдымен әлеуметтік топтарға ұйымдасқан қоғам тіршілігіне талдау жасауға мүдделі болды. Әлеуметтік өзгеріс теориясы Карл Маркстың еңбектерінде таптық күрес теориясынан соншалықты көрініс табады. Бұл идея тарихтың қозғаушы күші таптық күрес деген болып табылады. Бұл идея Карл Маркстың шығармашылығының терең бауырап алғаны сонша, батыс әлеуметтануында маркстік теорияны кейде жанжалдар теориясы деп атайды. Сонымен Карл Маркс негізінен капиталистік қоғамның теоретигі болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Карл Маркс бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Карл Маркстың негізгі еңбектері. «Введение в критику гегелевской философии права» «К еврейскому вопросу». 1845 жылы Карл Маркс және Фридрих Энгельс бірлесіп брошюраны шығарады «Святое семейство» деген. Және Людвиг Фейербах деген еңбекті шығарады. 1848 жылы Карл Маркс және Фридрих Энгельс «Манифест коммунистической партии» деген еңбегін шығарады. Ең негізгі еңбегі бұл деген капитал. Құрметті студенттер, осы слайдта Карл Маркс және Фридрих Энгельс портреттері көрсетілген және еңбегі капитал деген. Назар аударыңыз. Фридрих Энгельс неміс революционері, марксизмнің ғылыми коммунизм негізін салушылардың бірі, халықаралық пролетариаттың көсемі, ұстазы, Карл Маркстың досы әрі серігі. Фридрих Энгельстің негізгі еңбектері «Анти-Дюринг» деген еңбегі, «Коммунистік партияның манифесті» атты еңбегін бірігіп жазады. Капиталдың екінші және үшінші топтарын өндеп баспаға әзірледі. Орыс ағартушылығы. Новиков бірінші ағартушыларының бірі болып саналады. Оның еңбектері журналдары «Трутин», «Живописец», «Кошелек», «Пустомеля», Александр Радищев ғалым. Оның негізгі еңбегі «Путешествие из Петербурга в Москву» деген. Назар аударыңыз. Сергей Михайлович Соловьев, орыс тарихшысы, Мәскеу университетінің профессоры, Мәскеу университетінің ректоры, Санкт-Петербург академияның академигі. Бірінші рет «Киевская Русь» тарихи терминін пайдаланды. Құрметті студенттер, осы слайдта Сергей Михайлович Соловьевтің портреті көрсетілген және оның еңбегі. Орыс тарихы, русской истории. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бекіту сұрақтар силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынылатын әдебиеті. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.